Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Ерока. Бүгін сұрақ жауаптың бірінші бөлімін түсіретін боламыз. Ендеше кеттік. Достар, бүгін видео кішкене қысқа болайын деп тұр. Неге десеңіздер, мына жақта екі ақ қана сұрақ. Екі сұраққа жауап беремін де видео бітеді. Міне өзімнің видеом айтып отыр. Арнаға тіркел, лайк бас, о молодец деп тұр. Сондықтан арнаға тіркеліп, лайкты деп шеріп жіберейік. Сосын астыда тұрған қызыл кнопканы басып жіберейік. Сындырып сындырып тастайық. Сосын видеоны көре бер. Ал бірінші сұрақ. Атың кім? Атым Ерасыл. Жасым нешеде? Жасым 9-да, бұйырса 14-қа толамын. Қызым бар ма? Қызым жоқ. Маған сәлем жолда. Путин. Саған сәлем жолда. ВПА бұл. Қызым нешеде? Қызым болған. Мектепте бір қызым болған. Мектепте бір қызым болған. Онда 5. Ол соң қалаға көшіп кетті, Ақтөбеге. Біз Ағажар деген ауылда тұрамыз. Оны білетіндер біледі, білмейтіндер білмейді. Қызды нәски секілді ауыстыратының шын ба? Ол өтірік. Мен оны просто айта салған. Қандай ойын ойнайсың? Мен басынан берейін сендерге. Free Fire қалай ойнап шықтым? Қалай үйрендім? Біріншіден мен Free Fire'ды бір досым айтты, Бекасыл деген. Free Fire ойна, ойнайшы, оны бірге ойнауға болады, сөйлесіп ойнайсың, анау мынау. Сондай болды. Сосын мен деген апамның телефондарымен ойнап жүрдім. Сосын өз телефоным бір өз телефоныма қататын еді, апамның телефондарымен вообще қатпайтын еді. Сосын мен бірінші Аля деген апамның Huawei деген телефоннан ойнап жүрдім. Сосын о да в общем, классика ойнап ойнап 37-ші уровеньге көтеріп тастадым. Сосын ана жақта рейтинг деген бар, қосылып тұр. Рейтинг ойнай бердім, ойнай бердім, ойнай бердім. Сөйтіп сөйтіп үйреніп кеттік қой. Енді iPhone деген телефон ойнап жүрмін. Free Fire. Мен видео қысқа болып қалды. Қып-қысқа болып қалды, достар, кешіріңіздер. Өздеріңіз енді сұрақ қойып кетпеген. Достар, сіздерге міне өстіп менің каналыма кіресіздер, жазасыздар. Жазасыздар, ағылшынша қоясыздар, үлкен әріппен жазасыздар. Ерока қазақ дейсіз. Достар, мен сіздерге мына каналды ұсынбаймын. Менің атымды ұрлап алған. Міне достар, мына ұсынбаймын. Менікін ұрлап алған, барлығын ұрлап алған. В общем, сол. Сіздермен болған мен Ерока. Амандықта. Жүздескенше видео қысқа болды. Кешіріңіздер сол.